Мықты білімді заңгерлерді сот жүйесіне тарту үшін бір қатар жұмыстар жасалып жатыр. Заңды өрескел бұзған үшін 188 судьяны тәртіптік жауапкершілікке тартты. Оның ішінде 6 судья 3 рет, 19 судья 2 реттен тартылған. Қатаң жаңағы іріктеуден өтеді судьялар. Судья тәуелсіз болу керек, басшыларға жалтақтамау керек, басқа да құқық қорғау органдарына жалтақтамау керек. Тура биде туған жоқ, туғанды биде иман жоқ. Қазақтың бүкіл сотының осы ұстанымын жұмыс істегенін қалайтынымыз анық. Ол мүмкін бе? Ол үшін не істеу қажет? Ассалаумағалейкум, әлеумет. Бүгін біздің студиямызда қонақта Қазақстан Республикасы Жоғарғы сот кеңесінің мүшесі Айгүл Қалимұқашева. Айгүл Демеуқызы, студиямызға қош келдіңіз. Енді ақын Сұлтанмахмұт Торайғыровтың атақты бір адамға деген өлеңін мектепте бәріміз оқыдық. Сол өлең кесені қолыма алып қарай бердім, ішінде нақақ көзден жас бар ма деп деген өлең жолдарымен аяқталады. Енді 1 қыркүйекте президент осы еліміздің сот жүйесіне үлкен көңіл бөлді, көп тапсырмалар берді, реформаларды тапсырды. Олай ететінде енді жөні бар, олай етпеске де қалмады. Шынында да қазір елдің арасында осы еліміздің сот жүйесіне байланысты пікір бір жақты емес, көбіне сыни пікірлер айтылады. Енді осы қанша жылдардан бері ілесіп келе жатқан мынау сот жүйесіне байланысты дерттерден қалай құтылуға болады? Амалы бар ма? Қазіргі енді жоғарғы сот кеңесінде мына президенттің жолдауына байланысты бірқатар істер басталып кетті. Ол жаңа сот жүйесін реформалау қазіргі уақыттағы. Енді мына мықты сот жүйесі ол демократиялық елдің бірден бір іргетасы болып есептелінеді ғой. Сондықтан қазір уақытта мықты білімді заңгерлерді сот жүйесіне тарту үшін бірқатар жұмыстар жасалып жатыр. Сонымен қатар реформалаудың бір желісі ол жаңағы әлсіз судьяларды қатардан шығару. Ол жөнінде де жұмыстар жасалынып жатыр. Осы тұста жолдауда осы президент осы кемшіліктерін атап атап көрсетіп, сол бойынша нақты тапсырмалар берді. Сол бойынша жүріп өтейікші. Бірінші мысалы қазылардың құрамын қайта жасақтау тапсырды, тазалау жөнінде тапсырма берді. Бұл уақытта не істелді? Енді бұрыннан қазір жоғары сот жанында комиссия бар, жаңа біліктілікті тексеру комиссиясы. Ол бойынша жаңағы бір жыл жұмыс өтілімі бар судьялық, және 5 жыл сайын судьялар жаңа комиссия арқылы біліктілігін анықтайды. Енді тазарту қалай болып жатыр? Бұрын сот жүрие жоғары сот жанында болса, қазір уақытта ол жоғары сот кеңесінің жанына берілді. Сол бойынша жаңағы істі қарау барысында өрескел заң бұзушылыққа жіберген судьяларға қатысты материалдар сол облыстық соттағы сот алқасында қаралып, егер іс бойынша өрескел бұзушылық табылса, ол судьяға қатысты материалдар сот жүйесіне жолданады. Бұл өрескел бұзушылықтарды қандай жағдайда жол береді ондай дүниелерге? Мысалы, біліксіздігінен бе, әлде бұл жерде ар тазалығы деген мәселе бар ма? Енді бұл жерде бірнеше себептер болу мүмкін. Бірнеше себептер болу мүмкін. Оны анықтау үшін жаңағы сот жүйесіне жібереді. Демек сот қорлықта болуы мүмкін, жемқорлықта болуы мүмкін. Енді ол немесе расында да білмей қалуы мүмкін. Расында да білмей қалуы мүмкін. Бірнеше себептер бар, жаңа айтып өттім. Енді егер де облыстық сот апелляциялық алқада жаңағы өрескел бұзушылықты анықтай тұра сот жүйесіне жібермесе, қазіргі мына жолдауға байланысты сот жүйесі сол материалдарды сұратып, өз еркімен тексеріс жүргізе алатындай жағдай қарастырылып жатыр қазіргі уақытта. Жаңа айтып өттік қой, тағы бір тапсырма мынау сот судьяларын сайлауға байланысты. Ол сайлау қалай жүреді? Кімдер сайлайды? Сайлауды мысалы сот қауымдастығының ішінде
жаңағы айтып жатыр ғой, мына судья тәуелсіз болу керек, басшыларға жалтақтамау керек, басқа да құқық қорғау органдарына жалтақтамау керек, олардан жаңағы судьяларға қысымшылық көрсету әрекеттерінен сақтау керек деп жатыр. Әкімшілік қысым жасау жөнінде тапсырма берді. Енді қазір соның бәрі болып тұр ғой. Ондай жайттар болатын болып тұр. Ондай жайттар бар, оны жасыруға болмайды. Одан құтылу үшін жаңағы қазір уақытта мына сот төрағалары бар ғой, аудандық соттарда, облыстық соттарда сот алқасының төрағасы бар, облыстық соттың төрағасы бар. Енді мемлекет басшысының жолдауына байланысты қазір ол бойынша да жұмыстар жасалып жатыр. Яғни судьялардың арасында, сот қауымдастығы өздерінің арасындағы жаңағы беделді судьялардан сайлау арқылы іріктеу. Ал мына аудандық соттарда жаңа сот төрағасы лауазым алып тастау жөнінде ұсыныстар болды. Ол бойынша да жұмыстар. Оған байланысты нақты әрекеттер қарастырылып жатыр, және оны кейіннен хабарлаймыз деп ойлаймын. Осы сотқа қысым жасауға байланысты біздің сарапшымыздың бір сауалы бар екен. Соны қазір тыңдап алсақ, содан кейін ары қарай сұхбатымызды жалғастырсақ. Күштік құрылымдар сотқа ықпал етпеуге, ондан басқа қандай да бір амал тәсілдердің барлығы жойылуы тиіс екендігі жөнінде президентіміздің жолдауында айтылған болатын. Қазіргі таңда осындай фактілер орын алған кездер болды ма? Сұрағыңызға рахмет. Енді ондай нақты фактілердің бар екендігіне қазір нақты жауап бере алмаймын, себебі жоғары сот кеңесінің жалпы өзінің қызметі сот судья кадрлерін іріктеу болғандықтан енді ол фактілер бойынша қазір нақты ештеңе айта алмаймын. Жақсы, енді бүгінгі күні жалпы осы сот қатарын осы парақорлардан тазарту жұмыстары жүріп тұра ма, оларды әшкерелеу деген сияқты, мысалы нақты бір саны бар ма, биыл қанша адам қызметкер ұсталды, былтыр қанша болды деген сияқты келтіре аласыз ба? Енді мына сот жюри арқылы өткен судьялық қызметінен босатылған адамдар бойынша айтуға болады. Мысалы 2019 жылдан қазір уақытқа дейін сот жюри заңды өрескел бұзған үшін 188 судьяны тәртіптік жауапкершілікке тартты. Оның ішінде 6 судья 3 рет, 19 судья 2 реттен тартылған. Биылдың өзінде? 19 жылдан бері, осы уақытқа дейін. 3 жылда? 3 жылда. Енді мына сот жюриіне келетіндер қандай? Екі себеп бойынша келеді. Ол жаңағы істі қарау барысында өрескел бұзушылықтар жіберген процестік заңнамалардың, және сот этикасының бұзылуы бойынша. Енді жаңағы сіз айтып өткен жаңағы жемқорлыққа байланысты белгілері бар деп, белгілері бойынша қандай істер қаралды деп, сол енді қазір этикаға байланысты қандай да бір қатысы болса сол белгілердің, сол бойынша сот жюриінен өтеді. Ал енді өрескел жаңа заң бұзушылыққа жол берген судьяларға қандай жаза қолданылады? Енді өрескел заң бұзушылық жібергендерге, судьяларға көбінесе жаңа орын лауазымынан босату. Қазір енді дәл қазір уақытта ондай қазір цифрлар мен қолымда жоқ, бірақ негізінен жаңағы лауазымнан босату жөнінде. Тек осы лауазымнан босату мен ғана шектелемін? Негізі бірнеше тәртіптік жаза бар. Қандай ондай? Ескерту, қатаң ескерту және лауазымнан босату. Ал мынау қылмыстық жауапкершілікке тартылмай ма? Қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болса, ол сот жюриіне келмейді. Ол қылмыстық іс қозғалып, судьяға қатысты ол және сотта қаралады. Ондай істер сот жюриіне келмейді. Сот жюриіне жаңағы екі себеп бойынша келеді. Енді қазір жұрт арасында жүргенде кіммен әңгімелесе қалсаңыз да, мысалы еліміздің сот жүйесі туралы, соттар туралы әңгіме қозғалса, бірден сыни пікірлер айтыла жөнеледі. Жаңағы сот қызметкерлерінің зәулім үйлерде тұратындығы, жаңағы бақуатта тұратындығы айтылады. Әрине бұның барлығы жаңағы сотқа абырой әперетін нәрселер емес, тіпті бір екі факті болғанның өзінде де бұл жағымсыз нәрсе. Осындай дүниелерден қалай құтылуға болады? Бір жолы мүмкін судьяларды қызметке алар кезде іріктеу процесі кезінде бір талаптар күшейтілу керек шығар. Сұрағыңызға рахмет. Енді бүгінгі күнге дейін
реформалар әлі де жүріп жатыр. Болашақта осы реформаларда жүзеге асыру жүргізіле береді. Енді судьяларды іріктеу тәртібіне келетін болсақ, қазіргі кезде конкурс ашық жарияланады. Ашық жарияланады және олар қатаң жаңағы іріктеуден өтеді. Бүгінгі күні емтихан тапсыру керек. Біліктілік емтихан тапсыру керек. Ол 4 кезеңнен тұрады. Атап айтқанда заңнаманы білуге компьютерлік тіркеу және эссе жазу, кейс жұмыстарын жазу, психологиялық тестілеу және сұхбаттан өтеді. Жаңағы парақорлыққа бару, бармауына байланысты жаңа мүмкіндіктері, мінез-құлықтарында олар тексеріледі ме? Ол жөнінде жаңа айтып өткен психологиялық тестілеу. Бұрын жаңағы барлығына бірдей емес, іріктеу арқылы өтетін болса, қазір бәріне міндетті. Бәріне міндетті. Егер жаңа конкурстық іріктеу кезінде сондай бір белгілер болатын болса, жаңағы маманның қорытындысында, оған аса көңіл бөлінеді және ол ондай адамдарды судья қатарына алмауға қандай да бір әрекеттер жасалады. Себебі ол белгілердің өзі алдағы уақытта судья корпусына қандай да бір мәселелер зиян тигізуі мүмкін. Бұдан басқа айтып өттім ғой, жаңа ол бұрын бір белгілі бір адамдарға ғана жүргізілетін болса, қазір бәріне міндетті қылып қойды психологиялық тестілеу. Арнайы мамандар жүргізеді. Және жаңағы осы комиссияның 15 мүшесі бар, оның үшеуі ғана судьялар болса, қалғандар жаңағы прокуратура, адвокатура, қоғамдық қайраткерлер жаңағы солардың құрамынан тұрады. Демек, субъективтік пікір болмайды ол жерде. Қатаң жаңағы іріктеуден өтеді судьялар. Сондықтан жаңағы судья қатарына қазір уақытта алу өте бір сондай сүзбеден өткізіледі деп айтуға болады. Айтады ғой, микроскоппен қаралады деп. Жалпы сондай жағдаймен өтеді. Енді жұртшылықтың жаңағы бара жер басар тауып қалмағанда жаңағы жүгінетін ең соңғы инстанциясы ол жоғары сот қой. Кейде жоғары сот судьяларының өзі кейде өкінішке орай шалыс қадам басып жатады. Ал енді осындай жағдайда мына өңірлердегі соттардың жұмысы қалай, ол жақтағы жағдай қандай? Жалпы қаншалықты қадағаланады? Себебі осы істердің енді басым көпшілігі цифрмен айтатын болса, ол өңірлерде ғой, аудандық соттар, қалалық соттар, облыс соттар бар. Ол жақтағы жұмыс қалай қадағаланады? Мысалы, осы соттардың қылмысқа баруына байланысты нәрселер. Заң бұзушылықта. Енді қазір мына сот отырыстарының бәрі бейне жазылыммен қаралады. Басынан бастап жаңағы дайындау, сот отырысы, бас сот талқылаулары, қылмыстық істер бойынша барлығы жазбада дайындалады. Енді бұрын мысалға бейне жазба болмаған кезде, сот отырыстарын жазылы болмаған кезде, мысалы сот отырысын хаттамасына, немесе сот судья әрекетіне, қатшының әрекетіне шағымдар көп түсетін. Қазір ол жағдайды бұрмалауға мүмкіндік туатын еді ғой. Қазір оның бәрі бейне жазба болғандықтан, қандай да бір сот отырысында бір әрекеттерді жасау мүмкін емес деп ойлаймын. Мүмкіндік жоқ. Сондықтан бұрынға қарағанда қазір шағымдар аз, бірақ енді шағымдар түседі судьяларға. Бейне жазбаға жазылатын болса да түсе ме шағым? Иә, кейбір судьялардың тарапына ондай әрекеттер жіберіп қалады енді. Ондай жағдайлар сот жүрегіне жетіп жатады қазір мұны. Жақсы, енді президенттің биылғы жолдауында осы еліміздің сот жүйесіне байланысты айтылған тапсырмаларының ішінде айтқан пікірлерінің арасында қайсысы көңіліңізден шықты? Жоғары сот кеңесіне байланысты айтатын болсам, мысалға біліктілікті арттыру, судьяның жас шегін мысалға белгілі бір жасқа дейін зейнеткерлікке шығатын болса, оны ұзарту мәселелері және қызметін тоқтату, осы мәселелердің бәрі жоғары сот кеңесіне беру қажет деп мемлекет басшысы өз жолдауында атап өтті. Қазір ол бойынша да жұмыстар жүріп жатыр. Атап айтқанда жаңағы жоғары сот жанындағы академия, сот академиясы алдағы уақытта жоғары сот кеңесінің жанында болады. Жаңағы айтылып отқан мәселелердің бәрі жоғары сот кеңесі қарау керек. Демек
жоғары сот және төмен тұрған соттардың қарауына тек қана сот төрелігін жүзеге асыру қызметі қалады. Жақсы, енді жалпы жұрт жоғарғы сотты біледі, бірақ жоғарғы сот кеңесінен толық хабардар деп айта алмаймыз. Жалпы осы тұста осы сұхбатты пайдалана отырып, Қазақстан Республикасының жоғарғы сот кеңесі деген не, немен айналысады, қызметі қандай, мақсаты қандай, осыны тарқатып айтып берсеңіз. Жоғарғы сот кеңесі мына судьялардың кадр мәселелерімен айналысады. Жұмысқа қабылдау, судья қызметіне босату, ұсыну. Мына көп адамдар сот шешімдеріне риза болмаған азаматтар сол бойынша шағымданып сот жоғарғы сот кеңесіне қабылдауына жазылады көп адамдар. Және қандай сұрақтармен келдіңіз дегенде, міне мен осындай шешім шықты, мен оған риза емеспін. Облыстық сот осындай шешім қабылдады, аудандық сот осындай шешім қабылдады, ол мен де риза емеспін. Жоғарғы сотқа баруым керек, немесе барып келдім, онда да осылай қалдырды сот шешімін деп риза болмаған адамдар келіп жатады. Бірақ ол сұрақтар бойынша жоғарғы сот кеңесі айналыспайды. Ол тек кадр мәселелері бойынша қызмет жасайды. Жақсы, енді жаңағы жоғарғы сот кеңесінің негізгі айналысатын мәселесі кадр мәселесі дедіңіз ғой. Бүгінгі күнде осы еліміздің сот жүйесінде кадрлық қандай нақты үлкен күрделі мәселелер бар? Қандай мәселелерді қолға алып отырсыздар қазір? Немесе шешілуі тиіс қандай мәселелер бар? Енді бірінші мәселе, мына халықтың арасында айтады ғой, жаңағы судьяларымыз тәуелсіз емес. Жоғары тұрған соттарға тәуелді, немесе басқа да жаңа құзырлы органдарға тәуелді. Сол тәуелділіктен арттыру, жаңа тәуелсіз қылу судьяларды. Ол бойынша жаңа айтып өттім, қандай да бір басымшылықтарды алып тастау судьяның үстіне. Және білікті заңгерлерді тарту. Мықты заңгерлерді тартып жатырмыз дедіңіз ғой. Ол қалай тартып жатырсыздар сонда? Жалпы мынау заңгерлердің осы еліміздің сот жүйесінде жұмыс істеуге деген қызығушылығы қаншалықты бүгінгі күні? Ол бойынша айтатын болсақ, судьялардың қазіргі мысалы еңбекақысына байланысты сұрақтар, ол да алдағы уақытта бір жағымды жағына шешіледі ғой деп ойлаймын. Себебі жаңағы алатын айлығын естейді де жаңағы мықты заңгерлер. Олардың енді айлықтары салыстыруға болмайды. Сондықтан ойланып қалады да жаңағы келгісі келмейді шындығын айтқанда. Қазақстанның сот жүйесінде жалпы маман тапшылығы бар ма? Маман тапшылығы бар. Қазір уақытта мысалы 300-ге жуық орын бос тұр, ол бойынша конкурс жарияланып, қазір іріктеу жүріп жатыр. Ешкімнің сот болғысы келмей ме сонда? Сот болғысы келетіндер көп, бірақ соған лайықты адамдар аз болып тұр. Себебі, жаңа айттым ғой, бұрын 40% өтетін болса конкурстан, қазір 20-25% ғана өтеді жаңа конкурсқа қатысқан үміткерлердің ішінен судья лауазымына. Бұл мәселені шешудің қандай жолы бар? Мен ойлаймын, мына сот академиясында оқып жатқан болашақ судьяларды бұдан да мықтырақ дайындау, дайындықтан өткізу, жаңағы судьяның тәжірибеден өткізу кезінде жаңағы судьяның бүкіл іс түскеннен бастап қандай процессуалдық әрекеттер жасалады, қалай шешім шығарады, соның бәрін көріп біліп, көзбен көріп, қолымен ұстап жаңағы үлкен бір тәжірибеден өткізу керек деп ойлаймын. Берілетін білім сапасын жоғарылату керек қой. Берілетін білім сапасын жоғарылату, тәжірибесін кеңейту және судьялардың қатарына таза адамдарды алу керек. Соттардың тазалығы туралы неліктен әңгіме қозғап отырмыз? Енді сот даулы мәселеге үкім айтатын орын, мынау барар жер басар тауып алмаған, мынау қазылыққа жүгінген азаматтардың жаңағы ең соңғы үміті. Енді дәл осындай сәтте қарағылды қақ жарған әділдік салтанат құрмаса, енді осындайдан бастап еліміздің соттарына деген жұрттың сеніміне селкеу түсе бастайды. Сондықтан жұрттың сеніміне ешқашан селкеу түспесін,
жаңа сұхбатымыздың басында Сұлтан Махмұт Торайғыровтың өлеңін мысалға келтірдік. Сондықтан еліміздің соттарының кесесі таза болсын. Осындай тілекпен бүгін сұхбатымызды аяқтайық. Уақыт тауып келгеніңізге мың да бір рахмет. Құрметті көрермен, бүгін біз сот әділдігі тақырыбын Қазақстан Республикасы Жоғарғы сот кеңесінің мүшесі Айгүл Қалимұқашевамен бірге талқыладық. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.